Түлкібас ауданындағы Жанкент мөлтек ауданы жаңаша келбетке ие болды. Қала үлгісінде дами бастаған мекенде әлеуметтік нысандардың құрылысы қызу жүріп жатыр. Алдағы уақытта мұнда мектеп, балабақша, медициналық бекеттерге деген тапшылық сезілмейтін болады. Жергілікті билік өкілдері осылай дейді. Түлкібас ауданында жыл санап әлеуметтік мәселелер оң шешімін тауып келеді. Халық саны өскен сайын әрбір ауылда жаңа аудандар мен көшелер пайда болуда. Игерілмеген жерлерді қайтару мәселесін жаңа жұмыс жасай отырып, осы құрылыстардың нысандары көбейді. Облыстық бюджеттің тиісті қаржын бөлгізіп, тегін қайтару арқылы үйлердің бәрін қалпына келтіру мәселе. Соның айғағы ретінде 150-ге жуық отбасы үйлі жайлы болды. Сонымен қатар қазір облыс басшының, облыс әкімі Бейбекұлының хабардар осы мәселе бойынша біз департаменттерінен, денсаулық сақтау департаменттерінің жаңа ғимараттар салынуына байланысты сол жерлерде жаңағыдай сол ескі ғимараттарды баланс қалып, соларды жергілікті жерде жаңағы жетім отбасылар, одан қалса аз қамтылған отбасыларға сол жерлерді жайғастыру мәселесін. Жалпы есебімен 189 адам үш жылда үй үйлі болды. Тұрар Рысқұлов ауылындағы Жанкент мөлтек ауданы осылайша көрікті мекеннің біріне айналып келеді. 600 орындық мектеп, 280 орындық балабақша, 96 пәтерлі тұрғын үйлердің құрылысы қарқынды жүріп жатыр. Аудан әкімі Қайрат Абдуалиев нысандардың жұмыс барысымен танысты. Мердігер мекеме басшыларымен кездесіп, істің тиянақты аяқталуын тапсырды. Таза, сіздер таза, сіздер таза. Жалпы ауданда бел 15 нысанның құрылысы жүріп жатыр. Сонымен қатар облыс әкімі Бейбіт Атамқұловтың тапсырмасына орай білім ошақтарына апаратын жаяу жүргіншілер жолын салу қолға алынды. Бұл үшін жергілікті бюджеттен 8 ауылға жалпы құны 70 миллион теңге қаржы бөлініп отыр. ФАП салынып отыр міне. Күрделі жұмыстан айттым ғой, мектептердің бәрі жыланды, аман келді, қабанбайлар күрделі жұмыстан өтіп. Үш ФАП салынды, Амангелдіде мына Қабанбайдан тас жұмыстан міне құдай қаласа салынады міне. Бұдан соң аудан басшысы тұрғындармен бірлесіп мектеп аулаларына алма, шырша, арша ағаштарын отырғызды. Мұндағы мақсат ауданды жасыл желекпен көркейту, алма бауын еселеу арқылы тамақ өнеркәсібін дамытып, азық түлік қауіпсіздігін сақтау. Түлкібас ауданынан Эльмира Тұрлыбек, Нұрсұлтан Керімбаев, Гүлмаржан Молдадос, оңтүстік ақпарат.